Жыл басынан бері алматылық өндіріс ошақтары 670 миллиард теңгенің өнімін өндірген. Бұл көрсеткіш былтырғымен салыстырғанда 13%-ға жоғары. Оның көп бөлігі индустриалды аймақта орналасқан қайта өңдеу кәсіпорындарына тиесілі. Ол жерде тағы қандай жобалар іске асып жатыр? Дамыту жаға қалай қарастырылған? Бұл сұрақтардың жауабын білу үшін студияға Алматы индустриалды аймақ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі басшысының орынбасары Арслан Әбдімет мырзаны шақырған едік. Арслан мырза, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы кеш. Жаңағыны айтып өттік қой, енді қазынаға мол қаражат құйып жатқан өндіріс ошақтарының көбісі осы индустриалды аймақта орналасқан деп. Биыл 13%-ға жоғары былтырғымен салыстырғанда. Жалпы индустриалды аймақты дамыту жоспары қазіргі таңда қандай? Қазіргі таңда индустриалдық аймақта 69 жоба іске асырылуда. Оның жалпы инвестициялық көлемі 275 миллиардтан астам. 7500 жұмыс орын ашылуда. Бұл жылы біз 10 жобаны іске асырамыз. Жалпы 2000 бүгінгі күні 2500 жұмыс орын қазіргі күні ашылды. 19 жоба бүгінгі күні іске асырылды. Оны жалпы инвестициялық көлемі 127 миллиард теңге. 2500 жаңа жұмыс орны ашылды. Енді шағын өндірістік парктерді көбейту қалай жүзеге асып жатыр қазіргі таңда? Бүгінгі күні өндірістік парктер 3 жоба іске асырылды. Оның бүгін жылдың соңына дейін тағы 5 жобаны іске асырамыз деп ойлап отырмыз. Жалпы бұл бағдарламаның артықшылығы ол бір шаршы метрді бекітілген 1200 мың теңгеге жалға беру. Ол өте арзан деп санаймыз. Жаңағы үш өндірістік парк жайында айтып кете аласыз ба? Ол үш компания, ADS Industries деген, Castroid Trade деген компания, және Ally State деген компания. Бүгінгі күні қала бойынша 8 өндірістік парк іске асырылған. Жалпы алаңы 26 мың шаршы метрден астам. Сол бағдарламаны жалғастырып, 2025 жылға дейін 200 мың шаршы метрден астам сондай өндірістік парктерді салмақшымыз. Енді мынандай сұрақ, индустриалды аймақ қаладағы жұмыс тапшылығын қалай шешеді? Бүгінгі күні индустриалдық аймақта 2500 жұмыс орны ашылды. Және тағы сәулет басқармасымен 5 гектар индустриалдық аймақта технический колледжге арналған жер берілген. Сол бағдарлама бойынша 2024 жылға дейін бұл жобаны іске асырады деп ойлаймыз. Ол жаңадан бізде енді жұмыс орындар ашылады деп ойлаймыз. Демек, колледжден келген жас мамандар жұмысқа орналасу? Біздің резиденттерде жұмыс істейді. Жақсы, рахмет Арслан мырза, студиямызға келіп, қойылған сұрақтарға жауап бергеніңіз үшін. Құрметті көрермен, бүгін бізде студияда қонақта болған Алматы индустриалды аймақ жауапкершілігі шектеулі серіктестігі басшысының орынбасары Арслан Әбдімет мырза болды.